Музей тарих, музей шежере. Осында атомен облыстық тарихи өлкетану музейінде қалалық байқа өтті. Осымен екінші рет ұйымдастырылып отырған іс-шараға шақардағы мекемелер мен оқу ордалары жанынан қоғамдық негізде жасақталған мұражайлардағы көне жәдігерлер қойылып, көптің назарына ұсынылды. Екі ғасырға жоқ тарихы бар облыстық өлкетану музейі ата-бабадан қалған асыл мұраны сақтап, ұрпаққа жеткізетін рухани ордаға айналды. Музейдің қазір 18 филиалы бар. Бұған әр мекеме мен оқу орындары жанында жасақталған қоғамдық негіздегі мұражайларды қосыңыз. Осы орайда қалалық байқауды ұйымдастырудағы мақсат тарих тереңіне бойлап, туған жердің шежіресін танып білуге көпшіліктің қызығушылығын ояту. Бүгінгі өтіп жатқаны бұл екінші кезеңнің ашылу салтанаты. Бұнда екінші кезеңге өткен мекемелер өз саласында көрме құрып, сол көрмемен таныстырып өту керек. Өздеріндегі бағалы жәдігерлер деген көрсету керек, насихаттау керек деген мақсатта өздерінің көрмесімен таныстырып өту керек. Енді және осы шараның барысында өздерінің қорындағы біздің облыстық музей қорына бір жәдігер сыйға тарту мақсатында ұйымдастырылғалы отыр. Музей тарих, музей шежіре атты қалалық байқаудың қорытындысы арнайы құрылған қазылар алқасының шешімімен анықталады. Байқаудың бірінші кезеңінде 28 қоғамдық музейлер қатысса, екінші сатыға 7 мұражай жолдама алған. Белгілі өлкетанушы Мұрат Қалменов қоғамдық музейлерді насихаттау арқылы өңір тарихын жас ұрпаққа үйретудің маңызы зор дейді. Өткен тарихымызды тереңірек үйренуге, оны насихаттауға, мына жас ұрпаққа, мына қазір көріп отырмын, мына жерде мектеп оқушылары, мына осы біздің жағы қаламыздың жоғарғы оқу орындарының студенттері келіп қарап кетіп отыр. Әрине бұның бәрі мына осы шараның өте маңызды екенін бір көрсетіп дәлелдеп тұрғаны. Бұл жолғы байқаудағы көрме мамырдың 18 күні аталып өтінетін музей күні мерекесіне дейін көптің назарына ұсынылатын болады. Лұқпан Елеу, Әділбек Исақов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.